Шымкентте кезекті телефон тонаушысы ұсталды. Оқиға кешкі сағат 20-дан асқанда Жангелдин көшесінің бойында орын алған. Үйіне қайтып бара жатқан жас қызының телефонын артынан байқатпай келген тонаушы тартып алады. Я шла, получается, по гаражам, где 18-я школа есть. Шла домой, он тихо подкрадывался ко мне, и у меня просто выхватил телефон. Отсюда вырывал, вырывал, чуть волосы здесь не выдернул, здесь Краснодар. Вот милиция говорит, Сережка, хорошо, что он здесь нашла сейчас. Вот. Мальчишки, получается, поймали его. Я за ним еще побежала. А какие мальчишки? Проходящие. А, потом полицию вызвали, да? Да, потом они мне дали телефон, нашли телефон в луже именно. Вот, поймали мне его. У вас ничего телефон не украли. Осылайша күдіктіні көшеден өтіп бара жатқан қайырымды жандар ұстап берген, одан кейін полицияның қолына табыстады. Телефонға талас кезінде күдікті жәбірленуші қыздың бетін тырнап алыпты. Өзі қолға түскен соң басқаша сайрай бастады. Мен емес, қасындағылар алдым, мен сәл қашып ұсталып қалдым. Қалай болды, ашы айтыңыз, не үшін? Просто қасында үш бала кетті, ана қызды, олар екеуі ары қарай қашты, мен сәл қашып, мен өзім ұсталып қалдым. Тәртіп сақшылары күдікті мен жәбірленушіні Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізілді. Сонда мәселенің мән-жайы толық анықталатын болады. Сағат 20:30 шамасында жедел басқару орталығына хабарлама түсті. Хабарламада жас қыз тонау фактісін белгісіз бір тұлға ұялы телефонын алып кетіп қалғандығы, бұзып алып кетіп қалғандығы хабарлама түсті. Дер кезінде барғанымызда аумақты аралап жүргенімізде күдікті бір азаматты тоқтаттық. Күдікті азаматты тоқтатып, жеке басын тексеру барысында жоғарыда аталған жәндегі ұялы телефон тәркіленді. Сол себептен біз барып Әл-Фараби полиция бөліміне әкеліп, тергеушіге әкеліп өткіздік. Өткен тәулікте Шымкент қаласы бойынша 5 жол апат тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Осындай оқиғалардың бірі түнгі сағат 1-лер шамасында Бәйдібек би даңғылының бойында орын алған. Тұлпар көлінің маңында Volkswagen Passat көлігі бетон бағанаға соғысып қалды. Соның салдарынан көлікте отырған жолаушы ауыр жарақат алып, оны жедел жәрдем дәрігерлері аурухана алып кеткен. Ал жүргізушінің басы жарылса да оқиға орнында қалды. Оның айтуынша, Бәйдібек би ескерткіші жақтан төмен қарай түсіп келе жатқанда қара түсті көлік жолына бөгет жасапты. Соның салдарынан бетон бағанаға соғысқан. По третьей полосе где-то скорость 60-70 максимум. И вот нас тут подрезал, резко повернул направо, это привода что-то. И получилось так, что она мне въехала чуть-чуть, кажется. И мы улетели вот сюда. Как у вас? Я вот сам тут очухался. Ваше состояние как? Нормально? Мое состояние вроде среднее, стабильное. Угу. Вроде ничего. Вот. Голова не болит? Моего друга забрали сейчас скорая. Не знаю, посмотрим, как будет дальше. А приор где? Привода не знаю, уехала, вот я минут, наверное... С места скрылась, да, наверное, да, не помогала? Кажет. Ну, я минут 5 в себя вот, я в отключке был, вот только в себя пришел, и меня вот сразу скорая. Я даже не понял, что случилось. Қатты соқының кесірінен көліктің тұмсығының тасталған шығып қирады. Абырой болғанда адамдар әупірінде аман қалған. Көліктің тұмсығы бетон бағанаға, ал бір бүйірі ағаш бағанға соғылған. Қазір полиция қызметкерлері оқиға орнынан қашып кеткен жүргізушіні іздестіру үстінде.